Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Рауанза. Достар, мен бүгін сіздермен бірге өте керемет бір модтың, яғни мод емес. Короче, біз бүгін қалай видео түсіретінімізді, яғни монтаждайтынымызды көрсететін боламын. Егер видео ұнайтын болса, лайктан басып, каналға міндетті түрде тіркеліп кетіңдер. Бірінші приложениеміз ол, в общем, осы иншот. Айтпақшы достар, 100 подписчик құтты болсын достар. Сендердің арқылында мен дейтін 100 подписчикке жеттім. Рахмет сендерге. Я достар, бұйырса енді 200 подписчикке жетейік. Келесі мақсатымыз 500 еді, бірақ 200 бола берсін, себебі 200 азырақ кішкене. Жақсы, енді қараңдар, біздер осындай бір видео алып тұрмын мен қысқасы да. Сосын біз бұны бастан былай істейміз. Мысалы, бірінші біз аяқта анимация деген басамыз. Мынаны басамыз, мынаны. Любой бірін баса бересіздер. Өстіп шарт қысқасы, әдемі көрінеді. Сосын ортасына қарай апарамыз да. Ортасына қарай апарып пипті басамыз. Пипті басқаннан кейін мына біреу ойбай, мынау аяқтан шықты. Енді мына біреуді көрсетсем, осы сияқты бір лайк бас, тіркел деген сияқты видеоның біреуін басамыз, типа осындайлар дайындап қоясыздар сіздер. Сосын осындай мен әдейі дайындап қойдым, міне жасыл фон алып тастай саламыз. Хрома кей дегенмен. Сосын үлкейтеміз де былай қойып қоямыз. Сосын мынаған көріп. Міне лайк бас, тіркел, и ұзақ қоңыраушыны бас кетпейді. Болды осылай көрінеді. Типа осылай бұл жүре бересің, мысалы осылай. Керек жерлер қиып аламын да, типа сөйтіп істей саламын. Сосын бүйтеміз, мынаған. Көрсету керек жерін бүйтем. Раскольт етемін. Екі жерден, мысалы осы жерге дейін раскольт етеміз. Раскольт етілді, міне. Сосын басым да, мысалы керек жерін көрсетемін, мысалы немене басым да былай көрсетіп қоямын. Көрсетіп қоямыз, мысалы мынағандар, мысалы былай басым. Осылай әдемі көрінеді тұстар сосын. Керемет. Скоростын адам танисыңдар өздерінің осы бірде тұру керек негізінде. Бірақ кейде мен асмр қыламын ғой, типа сондай бірдеңкелер болған кезде мысалы сөйтем. Эффектін таңдауларың болады, бірақ мен эффектсіз табиғи дауыста көрсетем. Заморожить етіп саласыздар, мысалға заморожить етесіздер, сосын қатып қалады уақытша, сосын осылай сосын аяқтан to be continued деген сияқты тыңдай саласыздар. Сосын осылай болады қысқасы. Енді келесі приложенияға кеттік. Келесі приложениямыз Skin Seed деп аталады достар, мұны білетін шығарсыздар. Сосын аяқтан мен өзім Skin таңдаймын, мысалға осыдан превью жасау үшін бұл достар. Мен мысалға былай қозғалтамын, типа мысалға осылай қозғалта бересіздер достар, қалағандарыңызша міне болды. Сосын мысалға былай басайын, мысалға қараңыздар. Мысалға бүйтіп көрсетейін, өстіп көрсетейін, давай. Көрсетіп қоямыз, мысалға осылай. Аяғын бүйтіп қояйын, давай. Аяғын өстіп қоямыз. Мына жақтың бастында неменелер жоғалып кетеді, көрінер ғой достар. Осылай болады. Сосын біз бұны бүйтіп скриншоттап аламыз. Келесі приложениеміз достар ол немене Pixel Lab деп аталады достар. Біз бұл приложение арқылы достар жазуын жазатын боламыз. Мынаны қараңдар, мысалға мен меме деген басайын, мысалға біз мынаны бүйтіп қоямыз, мынаны біреуді аламыз да, біз бұны удалить ете саламыз, бірден удалить ете саламыз, мысалы мынаны аламыз да, енді мынаны қараңдар, өзгертуді басамыз да, сосын резко мысалға қай істесек болады, мысалға не істесек болады, Рауан Z пен подписчик 100 подты қойық давай. Окей, саламыз, мысалы өстіп қоямыз. Сосын не істейміз, сосын аяқта сохранить ететін вердекке тұр, осын басамыз. Сосын asıl имаги деген басамыз. Сосын аяқта save to gallery деген басамыз. Достар деншімді жаныма шығып кетті. Сосын өстіп галереяға сақталасыңдар достар. Сосын кетіреміз, мысалға қараңдар достар. Біздер қазір келесі приложениеміз, мысалға біздер background eraser деп аталады бұл приложение. Бүкіліне керек достар, бұл приложение арқылы біз дейтін қазір бүкіл неменелерді біріктіретін боламыз достар. Өздерің көріп отырғандарына шақсыңдар. Лайктарын басып отырыңдар достар, бұйырса 200 подписчикке жетейік, әлі көбейеміз, дамимыз достар. Каналды дамыта аламыз деген ойдамын. Мысалға біздер енді фон алуымыз керек. Фон алу үшін мысалға біздер мына менің жаңа үйге көшіп келген видеомдағы үйді көрейік. Өте әдемі болады, қараңдар. Кетіреміз, артқа қайтарамыз, сосын птичканы басамыз, сосын аяқта инмезит деген басамыз да, YouTube деген басамыз. Опа, міне, әдемі болды. Енді превьюға қойған кезде ютубта деп болады. Өстіп қойып, мысалы, сосын мына аяқта добавить деген басамыз да, осылар қоя береміз, мысалы, не істейміз, контур деген басамыз. Міне. Сосын міне өстейміз, мысалы, сөйтіп былай қойып қоямыз. Skin Seed деген осылар қозғалтады. Сосын қараңдар, сосын сендер Google-дан улыбка деп типа солай істей аласыңдар, мысалы мен былай басамыз.
Сосын қалдыр. Әр айтқын өзіңіз адамдай түскенде өзің. Мынаған достар мысалы бүйтеміз да, сосын міне бүйтіп өшіреміз. Сосын бүйтіп өшіріп саламыз. Мысалы қараңдар. Қазір неге өшіріп жатырмын қарайсыңдар қазір. Өздерің мына ашкеде алып тұрғанда өліп тұрған шығарсыңдар, может осылай бөліп тұрған шығарсыңдар да, өздеріңді кейде достар көп сөйлеп кеттім мен кейде, бірақ көп сөйлемесең достар негізі қызық болмайды видео деген, иә, білесіңдер ғой. Енді міне бүйтеміз, и сосын мына жақтан магия деген көрсетсе, осы магияны басамыз. Мына жақтан былай өзіміз керісіп алып тастай саламыз. Автоматически алып тастайды. Сосын қараңдар. Опаны міне. Хопа деп бүйтіп істей саламыз. И сосын мен очки шықты қараңдар. И сосын біз бұны былай көзімізге кигізіп қоямыз, очкіні сөйтіп істей саламыз. Кішірей. Кішірейген осыны ма болды ма? Бүйтіп көзге қойып қоя салсын. Осылай кішірейтіп қойып қоямыз. Сонда скеміз үлкейтейік достар. Скеміз үлкейтейік. Сосын көзіне очки очкилер таққыз қойып. Сосын яққа добавить басамыз. Сосын яқта роман подписчиктері деген таңдаймыз. Сосын контур деген басамыз. И біз бұны артқа қайтарамыз. Сосын қараңдар біздер бұлай өшіреміз қараңдар. Артынан қайталап отырғанда бар болса міндетті түрде қарап отырыңыздар. Осылай өшіремін мен. Мен мысалы өстіп өшіріп, сендер болсыңдар қалай өшіретінді өздері білесіңдер. Мысалы өстейміз қазір. Өстіп істейміз да. Өстіп жүреміз бұлай. Мен осылай істейміз. Міне. Әдемі болады достар қараңдар. Сосын аяқ асты жағын до конца өшіп істей саламыз. Тұра. Бай. Тұра. Осылай былай өшіреміз да. Сосын резко тартып қаламыз. Иә, осылай. Сосын қараңдар. Осылай өшіреміз. Міне қараңдар. Болды, міне дайын болды. Мынаны істейміз. Бүйтіп айтып отырғанда бүйтіп қоя саласың былай. Не болды. Рауан Зетпен подписчиктері жүз болды. Сосын яқта сохранить басасыңдар. Сосын мінекей достар сохранить етіледі. Сосын галереяға кіресіңдер. Галереяға кіргеннен кейін жаңағы бір видеоны мен сақтаған жоқпын. Мысалға мынаны бассайлық. Мысалға осы видео. Сосын біз бұны бүйтеміз де қараңдар мысалға. Біз бұны басып тұрамыз қараңдар. Ойбай. Не болып кетті? Иә. Мысалы жаңағы видеоға қиятық болды. Иә, міне осыны таңдаймыз. Сосын аяқта да отправить деген басамыз. Сосын ютубқа салатын кезде бүйтіп саламыз. Сосын превью былай жазамыз мысалға. Любой бір не істейміз. Мысалға бірінші біріне превью былай жазылайықшы. Превью. И міне көрдіңдер ма? Ана видео достар. Мына превьюға сай келмей алды деген өздерің сай етіп істейтіндер ғой. Мына жақта превью бірдеңе істей саламыз. Мысалға өзімізде біріңге жазамыз. Сосын соңына былай жазыңыздар. Қазақша сол ойынның аты, сосын қазақша дейсіңдер. Сосын өздерің аттан жазып кетсеңдер болады. Мысалға мен күнде Рауан Зет деп сөйтіп жазып кетемін ғой мысалға. Сөйтіп жазып кетесіңдер қысқасы. Сосын міндетті түрде бүйтіп жазасыңдар. Описанияға қалдырамын деп видео түсіргенде описанияға сол ссылкасын ба бірдеңесін қалдырып кетіп отырасыңдар қысқасы. Міне достар осындай бір қысқаша ғана видео болды. Қысқаша ғана. Егер видео ұнаған болса лайктарын басып отырыңдар, каналға тіркеліп отырыңдар. Сен бірге болған мен Рауан Зет. Бұйырса 200 подписчикке жетейік. Қош, сау болыңдар.